иудейлердің ішінде Исраиль ұрпақтарының Мединаға көшіп келіп алғанын білесіз ғой, сырын неге? Соңғы пайғамбарды күтті олар. Соңғы пайғамбарды күтті. Яғни кітап тұрғысынан, күту тұрғысынан, сенім тұрғысынан пайғамбарымыз келгенге дейін қарсы болмады. Осы нәрсеге назар аударыңыз. Кітап иелері Мұхаммед соңғы пайғамбардың бар екендігіне, соңғы пайғамбардың келетіндігіне қатысты ешқандай қайшылықта болмаған дейді. Мейлі насаралар болсын, мейлі жаңағы иудейлер болсын, мейлі Тәурат өзгеріп кетсін, мейлі Інжіл өзгеріп кетсін, олар соңғы пайғамбарға қатысты сенімде болған. Ол кісі келгенге дейін. Сөйтіп, қандай дәрежеге дейін күткен қараңыз. Хасан ибн Сәбит деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның ақыны болған. Сол кісі айтып жатыр. Мен 7 жаста едім. Көрген нәрсемді, естіген нәрсемді бұлжытпай айтып бере аламын. 7 жаста. Сөйтіп, түнгі уақытта бір иудей қатты айқайлады дейді. Ол кезде біз мүшрик халдеміз дейді ол кісі. Ахмадтың жұлдызы туды, Ахмадтың жұлдызы туды деген кезде бір топ жаңағы иудейлер ақырын тыныш не айқайлап жүрсің сен? Ахмад деген атын біледі. Пайғамбар дүниеге келген кезде кітап иелері бұрыннан келді. Айтты ғой, 1000-ға жуық пайғамбар жіберілді деп. Пайғамбар келетін кезде міндетті түрде бір қызыл жұлдыз жанады екен аспанда. Сол жұлдыз пайғамбарымыз Амина анамыз дүниеге келтірген кезде жанған екен. Осы сахих хадис. Ахмадтың жұлдызы туды деген кезде шықты ғой онда деп. Сонымен күтеді ары қарай. Бірақ мынандай серт алынған екен пайғамбарлардың барлығынан. Ва из ахозна мисақан набийина. Ва пайғамбар, сен білмейсің, мен саған айтып жатырмын дейді Алла Тағала. Міне біз де сол Құраннан біліп жатырмыз. Күллі пайғамбарлардан серт алғанбыз. Мұсадан да, Исадан да. Ең бастыларын айтайық. Лама атайтукум мин китабин ау хикматин сумма жаакум расул. Мен сендерге қандай бір кітап берейін. Ей Мұса, мен саған Тәурат берейін. Ей Иса, мен саған Інжілді берейін. Сосын саған өзіңнің бір сүннетіңді берейін. Ей Мұса, саған өзіңнің бір хикмет, жаңа сүннетіңді берейін. Сөйтіп сен қаншалаған жылдар бойы осы Тәуратпен жүргізіп жатсаң, сен қаншалаған жылдар бойы осы Інжілмен жүргізіп жатсаң, сөйтіп әлгі елші кеп қаса, соңғы пайғамбар, ла туъминунна бихи, міндетті түрде мойындайсыңдар иманмен, валя тансураннаху, міндетті түрде жәрдем бересіңдер. Мойындадыңдар ма деген кезде қолу ақрарна, мойындадық деген. Яғни Мұса да, Иса да бұл нәрсеге дайын. Хауарилердің жаңағы артында қалған ізбасарлар олар да дайын. Бірақ басым көпшілігі не істеді бұл нәрсені? Сатты. Мысалы, бүгінгі кітап иелері, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям кезіндегі иудейлерге қарайтын болсақ, қазіргілеріне де қарайтын болсақ, Алла Тағала Құранда мынандай бір аят қойып қойған. Аллазина атайнахумул китаба яғрифуна абнаахум, яғрифунаху кама яғрифуна абнаахум. Әлгі біз кітап бергендер, насаралар мен иудейлер, Мұхаммед пайғамбарды жақсы таниды. Өздерінің балаларын шатыстырмай танығандай. Ва инна фарикум минхум ла яктумунал хаққа. Алайда олардың ғұламаларынан болған бір тобы бұл ақиқатты жасырып жүр. Және олар біледі жасырып жүргендерін. О пайғамбар, мен саған айтайын, сен олардың қасына барып сөйлесең, олар білмейтін сияқты сені. Бірақ мен саған айтам, күллісі біледі сенің кім екеніңді. Бірақ мойындамайды. Өйткені сен олардан шықпадың. Немесе олардың көңіліндей болмадың сен. Алланікі болып кеттің. Оларға ұнамайды Алланікі болған. Оларға олардың көңіліне, икеміне келетін адам керек. Осындай аяттарды қарайтын болсаңыздар, Құранда осы ақиқатты аша түседі. Енді нәрсені қараңыз. Салама ибн Салама деген сахаба айтады, мен кішкентай кезімде үйімнің ауласында жатқан едім. Содан Абдул Ашхал деген Мединада, Абдул Ашхал деген рудың бір ғалым иудейі болатын. Сол ғалым иудейі сол күні шықты да бізге қарай былай деп сөйледі. Біз ол кезде Аллаға серік қосып жүрген, мүсінге сыйынып жүрген халде едік. Мұхаммед пайғамбар әлі жіберілмеген кез еді. Содан ол бізге айтты деді. Ей,
иман деген нәрсе бар. Аллаға, ақыретке, шын мәнінде жәннат бар, шын мәнінде тозақ бар, есеп бар, таразы бар деп, күллі жаңағы өсиеттерді уағыздады дейді бізге. Сонымен осыны айта берді. Бізде ол кездегі үлкендерімізде ешқандай иман деген нәрселер жоқ. Сосын оған айтты дейді, сен шынымен де не бізге осы нәрсені ақиқат қылып көрсеткің келе ме? Деп еді, ол кісі айтты, шынымен де айтам, тозақ шын мәнінде өте үлкен бір жаратылыс, оның ішінде сондай адамдар тасталып азапталады, оның аузы жабылады деген қатты ескертіп кетті дейді. Сосын оған айттық дейді біз, оған не дәлелің бар сенің деп. Сонда ол айтты, мына Меккеден деп Мекке жақты қолымен сілтеді де айтты, мына жақтан пайғамбар жіберіледі, сол соның белгісі деді. Иман бар ма жоқ па пайғамбардың келетіндігіне? Бар. Алла Тағала сондықтан бұны жоққа шығармады. Олардың жүрегіндегі сол нәрсені иманға санады, білімге санады. Сонымен қашан шығады ол деді. Сол кезде ол жаңағы ғалым, юдейлердің ғалымы мені көрді де айтты, мына бала ержеткенде шығады деді. Шамамен қай уақытта шығатынына дейін өлшеген ғой бұлар. Түсіндіңіз ба? Жылдарға дейін күткен. Сөйтіп жаңағы сәлем бәйбіді сәлем айтады. Сөйтіп дейді, ол пайғамбар шықты ғой дейді. Бізге Мединаға келіп жеткен кезде біз жаңағы білімнің негізінде күліміз иман келтірдік дейді. Жас буынның бәрі иман келтірді, үлкен буыны соғыста қырылып қалған. Сосын біз жаңағы кісіге келіп айттық, мына өзің айтқан пайғамбар ғой сол, біз иман келтірдік. Сен неге иман келтірмей тұрсың? Неге мойындамай жүрсің бұны десем, я менің айтқаным рас, бірақ бұл ол емес деп айтты. Содан пайғамбарымыз саллаллаху бір күні келіп, арнайы Исраиль ұрпақтарының ғалымдары жиналған бір жиынға келеді. Олар өздерінің жаңағы синагога деп аталатын шіркеу сияқты ғибадатханаларында болған. Ылғи ғалымдар жиналып тұрған. Барлығы Тәуратты оқи алатындар, қарамағындағы халықтарын айтпағанда, ғалымдар, рухани жетекшілері. Сонымен пайғамбарымыз салсам айтады, егер сендердің іштеріңнен 12 адам қазір мына жерге шығып, сен шынымен де Тәуратта барсың деп ақиқатты жасырмай айтатын болсаңдар, Раббым білесіңдер ме не уәде етті дейді маған. Не уәде етті? Осы күнге дейін Алланың ашуының астында қалдыңдар ғой дейді. Сол ашуды бір жолата алып тастаймын деген уәдесін берді. Ол біріншісі. Екіншісі, егер сол 12 адам шынымен де шығып дәжеге қазір куәлік ететін болса, ей Мұхаммед, сен шынымен де сол пайғамбарсың, Тәуратта міне сипаттарың тұр, Мұса айтып кеткен, Иса айтып кеткен деген нәрсені айтатын болсаңдар, онда қияметке дейін күллі жаңағы еврей атаулының бәрі тек қана мұсылман болып өмір сүретін кеңшілікті сыйлай салам деп тұр дейді Алла Тағала. Пайғамбарымыз арқылы аталы осыны уәде еткен. Бұл ең соңғы мүмкіндік еді. Ешкім жауап бермеді ғой. Біле тұра қасарсыңдар ма дейді. Міне қазіргі істеп жатқан нәрселеріне қарай беріңіз, не табиғат екені. Содан ешқайсы жауап бермейді. Пайғамбарымыздың кетіп қалуын қалап тұр. Пайғамбарымыз салсам, жақсы сонда, мен кеттім, бірақ мен жеткіздім дейді. Сөйтіп кетіп баратқан кезде ғалымдарының ішінен біреуі шығады. Аты Абдулла ибн Салам деген. Тоқтаңыз. Сіз Алланың елшісісіз, мен куәлмін дейді. Тәуратта жазылған сіздіңізді ананың барлық ананың енді жерге салып, жерден алып жерге салады ана. Күллі ғалымдар жаңағыны сатып кеттің дегендей. Сонда пайғамбарымыз айтады ғой, кімде-кім тірі жәннаттық адамды көргісі келсе, Абдулла ибн Саламға қарасын дейді. Ойлаңыз. Міне бақытты адам. Күллі Исраиль ұрпақтар егер иман келтірсе, алғалы тұрған сауаптың бәрін осы кісіге кетіп қалды ғой. Жалғыз сөзіне кетті. Абдулла ибн Салам осындай пайғамбарымызды мойындап, Құранға сеніп, тіпті мына жерінде бір оқиға болған. Я Аллахтың елшісі, бізде енді қасиетті күн сенбі ғой дейді бұрын, Иудейде болған кезде. Қазір жұма. Сол сенбіні бір қимай жүрім дейді. Сол сенбі күні тахаджудқа тұрып Тәуратты оқысам бола ма дейді ғой. Пайғамбарымыз салсам айтады, болмайды дейді. Өйткені Құран Тәуратты өшірді дейді. Жұма сенбіні өшірді. Болды. Мен Мұса пайғамбардың шариғатын өшірдім дейді сен үшін. Алла Тағала күллі қиямет күніне дейін кәміл шариғатты түсірді. Сондай мағынада қарап тұрсаңыз, жаңағы бұл
оқиғаны Құранда мынандай бір аят бар Бақара сүресінде. Я юхаллазина аману удхулу фиссилми каффатан. Иман келтіргендер, Алланың исламына, кепілдігіне толық кіріңдер. Яғни исламның бір жерін алып, бір жерін тастап қоймаңдар. Толықтай кіріңдер деген аят түскен кезде, осы аяттың кезінде жаңағы пайғамбарымыз Абдулла ибн Саламмен осы туралы сөйлескен екен. Сондықтан Алла тағала осылай үмбеттерді сынады. Кейін бұлар пайғамбарымызға мынандай бір дауды көтерді.